Белорусиядағы ұрыс даласында қаза тапқан отандастарымыздың қабіріндегі гүлдер ешқашан солмайды. Бұл жерде соғыстың күнінен бастап, соңғы сәттеріне жан алып, жан берісіп соғысқан жерлестеріміздің жанқиярлық ерлігін Беларусь халқы мәңгі есте ұстайды. Беларусь фашистердің қанғойлы шабылуына алғаш тап болған елдердің бірі. Осы жерде қиян-кескі ұрыс жүріп, кеңес әскерлері үлкен шығынға ұшырады. Бір ғана Минск облысының Молодечинск ауданында 130 ескерткішпен сарбас қабірі бар. Радашкович ауылында халық қаһарманы Ресей батыры Бақтурас Бесекбаев жерленген. Ұзақ жылдар бойы оның жатқан жері атақты ұшқыш Гастелланың қаза тапқан орны деп есептеліп келді. Тарихшылар алғашқы соққыны кім жасағаны туралы үнемі дауласып жатса да, Радашкович тұрғындары үшін бұл даудың құны көк тиын. Халық жеңіс әперген жауынгерлердің зиратына күнде гүл шоқтарын апарады. Хочу, конечно, поздравить весь народ Казахстана. Бүкіл Қазақстан халқын ұлы жеңіс мерекесімен құттықтағым келеді. Бәріңізге бейбітшілік пен бірлік тілеймін. Біз жас ұрпаққа тәлім беріп, тарихты жақсы білуіміз керек. Өткенімізді білсек, есте сақтай білсек, біздің буында өмір сүріп жасай бермек. Ал мына Узен ауданының Слобода ауылы. Сырт көзге қораш көрінетін ескерткіш жергілікті халық үшін өнегелі ерлікті ешқашан ұмыттырмайтын киелі естелікпен бірдей. Соғыс жылдарында партизандар қатарында қазақстандық Шөжен Қинабаевта бір шепте болды. Беларусь қорғаныс министрлігінің ресми жауабына сәйкес, ол 1944 жылы қаза тапқан. Партизандық қозғалыс құжаты бойынша ол Кинобаев Чужин, ал қорғаныс министрлігінің тізімінде Кининбаев Михаил деп көрсетілген. Бүгінде Шөжен атаның балалары мен немере шөбірлері бабасын қайдан іздеу керектігін жақсы біледі. Олардың алаңдауына да еш негіз жоқ. Себебі Слобода тұрғындары бауырластар қабірін әулиелер зиратынан кем көрмейді. Все сидели в окопах и были один сплоченный коллектив. Бәріміз окопта бірге отырдық, шауылмен барлауға бірге шықтық, бір ыдыстан тамақ жедік. Осы достық пен ауыз біршіліктің арқасында ғана ұлы жеңіске жеттік. Қаншама жас жігіттеріміз басын бәйгеге тігіп, келешектегі кемел достығымыз үшін жан қиды. 38 жыл бойы Волковыск қаласында Қазақстанның әнұраны шырқалып келеді. Себебі бұл жерде Кеңес одағының батыры Қазбек Нұржанов атындағы спартакиада өтеді. Первомайск кеңшарында Қазбек атамыз өз взводымен фашистердің тылына өтіп, оларды ту сыртынан қоршау алған. Сол жолы оның ер жүрек сарбаздары жүзге тарта неміс сарбазымен офицерін тұтқындады. Беларусь жеріндегі айрықша ерлігі үшін Қазбек Нұржановқа қаза тапқаннан кейін Кеңес одағының батыры атағы берілді. Очень уважаемый, достойный человек. Өте құрметті текті адам болатын, бүкіл қазақ халқына жүрек жарды алғысымызды айтқымыз келеді. Қазақ ұлдары біздің елімізді азат ету жолында өмірлерін қиды. Кеңес одағының батыры атағын алған 500 қазақстандық сарбаздың 80-нен астамы осы Беларусь жерін азат еткені үшін ерлік жұлдызын кеуделеріне қадады. Ер есімі мәңгілік ел есінде қалады. Жасын Біркенов, Ернат Қашқынов, Дмитрий Двойнев, Беларусь Республикасы.